Қазақстандық фермерлердің дені Еуропада табиғи таза саналатын, әрі 30%-ға қымбат саудаланатын өнім шығарады. Себебі бізде мал азығына жасандық қоспалар көбіне пайдаланылмайды. Ал таза сүттен әзірленген биоөнім жоғары сұранысқа ие. Отандық ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері Францияға сапары кезінде осыған көз жеткізіп, пайдаға кенелудің қыр-сырын анықтады. Ал биоөнімнің құны кем дегенде 30%-ға қымбат болса да, тұтынушылар оны ақшасын аямастан сатып алуға дайын. Себебі мұндай таған денсаулыққа пайдалы. Ал қазақстандық фермерлер осы салаға әбден бейімделген. Дегенмен отандық ауыл шаруашылығы министрлігі үшін француз фермерлерінің тәжірибесі өте маңызды. Олар аз күш жұмсап, ел ішінде ғана емес шетелде де сұранысқа ие сапалы өнім шығару жолын біледі. Алайда Францияда табиғи таза өнім әзірге небәрі 4%-ды ғана құраса, Қазақстанда бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары. У нас имеются обширные пастбища, у нас... Бізде мал жаятын өріс кең, түрліше қоспаларды пайдаланбаймыз. Табиғи таза өнімді шығаруға бізде барлық мүмкіндік бар. Малға беретін азықтың 90%-ын өзіміз өндіреміз. Қалған 10%-ды бізден 15 шақырым қашықтықта орналасқан шаруашылықтан сатып аламыз. Жем сертификатталған. Сондықтан біз күтіп баптаған сиырдан алынатын өнім табиғи таза деп сенімділікпен айта аламын.